Армысыздар, құрметті көрермен, ардамызда бірінші студия хабары. Біз бүгін қатты ыстықтан қалай қорғанамыз тақырыбында әңгіме өрбітетін боламыз. Студиямыздың қонағы нөмірі бірінші отбасылық денсаулық орталығының меңгерушісі Сейітқазина Эльмира Архатқызы. Саламатсыздар ма? Қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді биылғы жаз ыстығымен ерекшеленіп отыр. Кей күндері 40 градусқа дейін барып жатыр ауа температурасы. Жалпы осы қатты ыстықта қалай қорғануымыз керек? Иә, биылғы жаз мезгілі ыстық градустармен ерекшеленіп жатыр. Мен айтатын бірінші кеңесім десем де болады. Жалпы далаға шыққан кезде үлкен адам болсын, кішкентай бала болсын, бас киім міндетті түрде киіп шығу керек. Бізде күннің ысыған уақыты дейді ғой, ультракүлгін сәулелер сағат 12-ден 2 аралығында негізі далаға шықпаған жөн деп санаймын. Сонымен қатар өздерімен бірге су міндетті түрде ала шығу керек. Егер демалуға бір жерге баратын болса, міндетті түрде орамал үстеріне жабылу үшін дымқыл түрдегі, салқын түрдегі орамалдарды алып шығу керек. Күннен қорғайтын қазір әртүрлі жақпа майлар бар, соларды өздерімен бірге алып шығып, адамда күйіктер деп айтамыз ғой, күн сәулесінің ультракүлгінінен күйіктер болмау үшін осындай алдын алу шараларын жасаған жөн деп санаймын. Жалпы мынау қатты ыстық енді қан қысымы жоғары адамдар үшін өте қауіпті деп жатамыз. Жалпы ол кісілер қалай сақтанғаны жөн? Иә, қатты ыстық кезінде бізде де науқастар келіп жатады. Күн ыстығында қан қысымымыз көтеріліп кетті, не істесек болады деген сұрақтармен. Ол кісілерге кеңес ретінде айтарым, сағат сол 12-ден 4 уақытқа дейін шұғыл шаруа болмаса үйде отырғандары абзал. Себебі қан қысымының көтерілу жағдайы болса, адамда жыты қан айналымының бұзылуы, алдын ала қайтып келмейтін өзгерістерге ұшырауы мүмкін. Неғұрлым денсаулықты ойлап, ол кісілер егер енді шығу керек болатын жағдайлар, сол кезде өздерін бірге міндетті түрде дәрілерін алып жүру керек. Егер бас айналып, енді өксілер қан қысымы бар адамдар алдын ала сезеді өздерінің қан қысымы жоғарылағанын, қандай жағдай болып тұрған. Қастарында бір кісі болса көмекке шақырып, неғұрлым салқын жерге, көлеңке бар жерге барып отырып, сол жерде дәрілерін ішіп, су болса беттерін су шашып, қолдарындағы орамалдарын дымқылдап, бастарын суытуға тырысу керек. Сонда кеңесім бар ол кісілерге айтатын. Тағы да айтарым, осы қан қысымы бар кісілер, науқастары күн ыстық кезінде жүрген кезде аяқ буындарын ісіп кетуі болып жатады. Оның барлығы күннің ыстығынан, қан қысымының жоғарылауынан, яғни қан айналымы дейміз ғой, нашарлап кетеді де, сол себептен болып жатады. Сондықтан неғұрлым өз денсаулықтарыңызды күтіп, неғұрлым күннің ысыған уақытында үйде отыруларыңызды сұраймын сондай кісілерге. Егер шыққан күннің өзінде алдын ала суларыңызды алып, қастарыңызға бір туысқандарыңызды, енді туыстарыңызды неғұрлым сол кісілерге ертіп, дәрілеріңізді уақытылы ішіп жүрсеңіздер деген кеңес берер едім сол кісілерге. Енді жазы күні балалар үйде отыра бермейді, көбіне далада серуендейді, ойнайды. Жалпы көп жағдайда балалардан күн өтіп кетіп жатады. Осы күн өтудің белгілері қандай? Күн өтудің белгілері біріншіден айтатын болсақ, дене қызуы дейміз ғой, дене қызуының көтеріліп кетуі. Күн өткен балаға қарайтын болсақ, бала денесін ұстасақ, қып ыстық болады ол бала. Кейбір кісілер қып қызыл болып кетеді. Бас айналу, жүрек айналу, жүрек айналу, мұрнынан қан кету, құсу белгілері, осындай белгілер күннің өткен білдіреді. Күн өткен жағдайда қандай жаңағы алғашқы көмек жасау керек? Күн өткен жағдайда, яғни егер ондай науқасты мысалы үшін жағажайда бір жерде жүрсек, бір кісінің бас айналып тұрғанын, жағдайын нашарлағанын көретін болса, міндетті түрде біріншіден ол адамды көлеңке жерге апару, үстіндегі киімдері босату, қысып тұрған көйлек, қандай киім болады, соны кеуде жағын босату, аяғын тікке көтеріп жатқызамыз. Одан кейін салқын
не муздатылған емес, міндетті түрде салқындатылған су беру күнеткен адамға, және де, және айтқанымдай, орамал, сондай маталарды алып, сулап, басына, маңдайына, қолтығасына дейміз ғой, одан кейін шынтақ буына қою керек. Өз бетімізбен, өз еркімізбен науқысқа, адамға дебаде, ешқандай дәрі бермеу керек. Міндетті түрде алғашқы көмек көрсету барысында міндетті түрде жедел жәрдемге қоңырау шалып, жедел жәрдем келгенше және мен жоғарыда айтып өткендей шараларды жасаған дұрыс деп санаймын. Жалпы қатты ыстықта шөлік сықалған адамдар тоңазытқыштағы мұздай салқын суды ішіп жатады. Жалпы осындай тастай суық су ішу денсаулыққа зиян келтірмей ма? Иә, ол бізде бар, барлық адамдарды осы бәріміз солай, көп адамдар даладан ыстықтап келеді де тоңазытқыштан мұздатылған суды алып ішіп жатады. Мен айтар едім, ол дұрыс емес. Себебі су қатып тұр, мұздатылып тұр. Ішкеннен кейін қан тамырларының спазмы, яғни қысылып қалуы болады. Қан айналым дұрыс жүрмей қалса, қабыну, яғни тамақ ауруларының пайда болуына, өкпе қабынуларына тез ұшыратады. Сол себепті айтарым, мұздатылған судан қарағанда салқындатылған суды ішкен жөн. Неғұрлым, мұздатылған суды келсем, алғашқы уақытта шөлді қандырғандай нәтиже болады. Но бірақ ол нәтиженің қандай жағдайға алып келгенін ұмытпау керек. Сондықтан барлықтарыңызға ескертіп айтарым, су қатты ыстықтап тұрсаңыздар, салқындатылған су ішіңіздер. Салқындатылған су болған күннің өзінде бұл газдалған су болмау керек. Газдалған судың өзі, оның құрамында қант көп болады. Біріншіден ол газдалған су айтатын болсақ, тоже қан тамырларының қысылуына алып келе спазмға, яғни оның барлығы денсаулыққа кері әсерін тигізіп жатады. Мұздатылған суды ішетін болсақ, қан тамырларының қысылуы нәтижесінде тер бездерінің жұмыс істеуі күшейеді де адам одан көп терлейді. Сондықтан сол жағын ойлансаңыздар деген кеңесім бар. Яғни мұздай су басқа бір ауруларға себепкер болуы мүмкін. Иә, себепкер болуы мүмкін. Енді мынау судан бөлек көбіне тәтті сулар, енді сусындар дейміз. Иә, иә. Соларды да ішіп жатады күн ыстықта. Оны жалпы қолданған дұрыс па, қолданбаған дұрыс па? Жаңа айтып өткенімдей, тәтті сулар, қоспасы барлар сулар дейміз ғой. Газдалған суларды күн ыстық кезінде ішпеген абзал. Айтып өткенімде, қан тамырларының күннің ыстығынан өзгеріп тұрған, қысылып тұрған қан тамырларды одан сайын нашарлатып жібереді. Ол жағдай керек емес. Сондықтан салқындатылған суды ішкен абзал. Қазір жастар түрлі энергетикалық сусындарға өте әуес. Жалпы бұл денсаулыққа қаншалықты зиян? Иә, қазір көбінесе жасөспірімдер, қазір көп жерде көреміз, дүкендердің алдында, ойын сауық орталықтарында, алаңдарда энергетикалық сусындармен жүреді. Мен айтарым, ол энергетикалық сусындардың ағзаға зияны, пайдасынан қарағанда зияны көп. Жүрек қан тамырлар ауруына алып келеді көбінесе. Энергетик, яғни өзінің құрамында таурин деген қоспа бар, ол дегеніміз жүректің қатты соғуына әсер етеді де, енді өсіп келе жатқан ағза, гормоналды өзгерістер ұшқан ағзада одан сайын өзгерістер болады. Ал бұл дегеніміз ертең болашақта балада, өспірімдерде әртүрлі қан тамырлар жүйесінің ауруына, бас ауруына, көз көру нашарлауына алып келеді. Сондықтан осы затты қолданбас бұрын оның алдыда болашақта қандай жағдайға алып келуін ойлану керек. Сонымен қатар жүрек қан тамырлар жүйесіне ғана емес, асқазан ішек жолдарына да өте қатты әсер етеді. Гастрит деп айтамыз, асқазан ішек жолдарының жара аурулары, солардың бірде бір себепкері осы энергетикалық сусындар болып келеді. Неғұрлым қазіргі өсіп келе жатқан ағзаға жақсы дәрумендер, неғұрлым жақсы тамақтанса, соғұрлым
жақсы болар еді деп кеңес берем, сондықтан ойланыңыздар. Енді дұрысы мүлдем қолданбаған дұрысы. Енді мынау жазды күні қалай дұрыс тамақтану керек? Жазды күні айтарым сол майлы тамақ, тәтті тамақ, газдалған сусындар, қоспасы бар сусындар, соларды енді мүлдем қойыңыздар деп айтпаймын, енді бәрі бірден қойып кете алмайды ешкім, соның күні қысқарту керек. Қазір жазды уақыты жемшідек, өсін, көкөністер әртүрлі бар, соларды не құрлым, соларды көбірек қолданса, жақсы болады негізі. Егер майлы тамақ, тәтті тамақты көп қолданатын болса, оны өзіміздің қан айналым жүйесі кері әсерін тигізеді. Енді мынау қатты ыстықта қашқан адамдар енді міндетті түрде өзен көлдерге барып шомылады, сосын және күнге қыздырылып жатады, бәлен уақыт жалпы осы қатты ыстықта өстіп күннің астында ұзақ қыздырылу денсаулыққа зиян болмай ма? Жаңа өткенімдей күн сәулесінде ультракүлгін сәулелер болады. Теріге тікелей әсер етпесе де өз әсерін тигізеді ол. Сондықтан күннің астында қыздырылған кезде 15-20 минут көп емес қыздырылу керек. Иммунитет түрде басында айтып өткенімдей арнайы қорғанышы бар, қазір неше түрлі шықпа майлар бар, соларды қолданған дұрыс. 15-20 минут одан артық керек емес. Өйткені әртүрлі тері ауруларының терінің күйіп кету салдарына алып келеді. Тері күйіп кеткен жағдайда көбіне енді балалардың терісі күйіп қалып кейін ашып жатады, ондай жағдайда не істеу керек? Және де айтып өткенімдей міндетті түрде дәрігердің көмегіне жүгінген дұрыс. Өз еркілеріңізбен ешқандай да көмек жасамаңыздар. Қандай күйік түрі, қандай көмек көрсету керек дәрігерге апарып көрсетіңіздер. Енді ыстықта балаларына субұрқақтардың астында көп жүреді енді. Бұнда қауіптілігі де бар, кей жағдайда балаларда тоқ соғып, қайтыс болып жатқан жағдайларда тіркелді, жалпы осы субұрқақтың суы денсаулыққа зиян емес па? Субұрқақтың суы міндетті түрде денсаулыққа зиян. Енді су ол қалай субұрқақтан кетіп отқанын бәріміз білеміз. Онда кішкентай микроағзалар болады, ол ағзаның әртүрлі инфекциялық ауруларына келеді. Бала болғаннан кейін әрине ойнағысы келеді, басқалардың көреді. Енді бұл жағын уже ата-аналармен сөйлескен дұрыс деп ойлаймын. Балаңызға оның қандай қауіптілігі бар екен, тоқ соғып жатқан жағдайлар естіп жатырмыз, онымен қатар ол жер тайғақ болып келеді, бала шалынып құласа бас ми жарақаттарында алуы мүмкін. Және де инфекциялық ауруларға да сол субұрқақтардың бойында ойнаған әсерінен болуы да мүмкін. Енді мынау ыстықтан қорғанамыз не болмаса ем болсын деп кейбір адамдар тұзды көлге барып, жаңағы тұзды көлге шомылып, одан кейін шипалы болсын деп батпағын жағып жатады, жалпы бұл пайда бар ма? Енді айтатын болсақ, мысалы үшін бізде де сүйек буын аурулары мен науқастар келіп жатады. Мен санаторияға барамын, батпақ жауым келеді деп үлкен кісілеріміз айтып жатады. Енді мен зияны жоқ деп айтпаймын, пайдасы бар. Яғни ауруды басатын қабынуға қарсы нәтижелері бар. Батпақтардың және де түрлері болып келеді. Сол жерге барған кезде емдік қасиеті бар батпақтарды алып жаққан жөндеп санаймын. Жақпас бұрын сол жердегі, яғни көлдің бойындағы санаторий болса, қай жердегі арнайы адамдармен сұхбаттасып, қандай батпақ тұр екен түгелін біліп алып, бірақ істеген жөн. Одан және батпақ жаққаннан ешқандай бір денсаулыққа келетін кері әсер жоқ қой? Жоқ. Айтпаймыз, сіздің бүкіл ауруыңызды емдеп шығарады деп уақытша нәтижесін береді. Жалпы осы тұзды көлдерге қандай науқастар шомылу керек, не болмаса қандай науқасы бар адам, аурулар адам шомылу керек? Тері аурулары бар кісілер, сүйек буын аурулары бар кісілер барған жақсы. Қандай жағдайда шомылмаған дұрыс? Енді күн ыстық кезінде
Әрине, қан қысымы жоғары, жүрек аурулары бар адамдарға бармаған дұрыс. Кері әсерін тигізу мүмкін. Ыстықта бәрімізді су ішеміз, жалпы осы ыстық күні жалпы бір күндік судың мөлшері қанша болу керек? Адам яғни қанша су ішу керек? Жалпы адам ағзасына салмағына есептелу бойынша 30 миллилитр килограмм салмағына деп айтамыз біз негізі. Енді көбі есептеп отырмайды, оны мен салмағым мынандай, мынандай су ішуім керек деген сияқты. Негізгі орта есеппен 1,5-2 литр күніне су ішкен жөн. Ішу де керек ол суды. Өйткені ағзада су жетіспеушілігі болып жатқан кезде құрғап, біздің тек қана теріміз ғана емес, ішкі ағзаларымызда су жетіспеушілігі болады. Сондықтан соның орнын толтыру мақсатында құрметті құрмандар, оқыстар, аталар, әжелер, балықтарымыз айтарым, 1,5-2 литр су ішкен жақсы. Суды ішіп алып жата қалуды деген бар бізде, ол да дұрыс емес. Суды ішсіңіздер ма? Біраз жүріп, есік алдын ашыңыздар, жаяу жүру керек. Өйткені судың жиналу нәтижесі ол бүйрекке де әсер етеді, етін аяқтарымыз ісіп кетті, бетіміз ісіп кетті, су шықпады өйткені. Циркуляция болу керек. Жалпы мынау сіздердің орталықтарыңызға қандай аурумен науқастар жиі жүгінеді? Бізге барлығы келеді. Қазіргі көбінесе үлкен кісілер келеді. Буын ауруларымен, қан қысымымен, жүрек ауруларымен. Одан кейін біз өзімізде диспансерлік есепте тұратын науқастар бар, сол кісілер келеді, балалар келеді ата аналармен. Қарапайым қазір оқуға түсетін профилактикалық тексеру дейміз ғой, оқуға түсу уақытын, сондай кісілер келеді, барлығы келеді. Енді мынау ыстықтан қорғанамыз деп үнемі кондиционер қосамыз, үйде болсын, жұмыста болсын, тіпті көлікте де кондиционерді пайдаланамыз. Жалпы одан қалды кондиционерді қосып қойып ұйықтап қалатын адамдар бар. Жалпы кондиционердің зияны қандай денсаулыққа? Кондиционер зияны деп айтатын болсақ, кондиционерді жалпы кондиционерлер ең бірінші орнатқан кезде қарау керек. Егер кондиционер адамға қарама қарсы, кондиционер қарсы біріншіден отырмау керек. Ол бірден қабын орнына әсер етеді. Ол суық қой, суық ауа, суық ауа бәрібір өз деген жасайды. Адам ол суық деді, тамақ ауруы мүмкін, яғни вирустық аурулар. Үлкен кісілерді айтып отырады, остеохондрозым деп, яғни арқасына суық деп отырады. Сондықтан кондиционерді және де айтарым күтім болу керек. Егер кондиционерді үшін тазартып отырмасаңыздар, яғни ауаның айналатын жерінде әртүрлі микроорганизмдер сақталып қалуы мүмкін. Шаң тозаң, иә. Ол ұйықтап жатқан адамға, бөлмеде жатқан адамға барып қонады. Олар алдын ала әкеледі, ауруларға алып келеді, әртүрлі вирустық ауруларға келеді. Сонымен қатар кондиционердің көп уақыт қосылып тұруы, яғни ұйықтап қалу, ұйықтап қалу, ауаның бөлмедегі ауаның ылғалдығын төмендетіп жіберді. Ауаның ылғалдығы төмендесе, яғни тыныс жолдары құрғап, адам тез ауырып қалу мүмкіншілігі зор болып есептелінеді. Сондықтан кондиционерді көп уақытта ұйықтап қалмаңыздар деп айтқым келеді қосып. Жалпы кондиционерді бөлмеде қанша уақыт қосып, қанша уақытта өшіріп отыру керек, соның бір белгілі бір? Енді ол жағын енді нақты айта алмаймын, мен белгілі бір уақыты бар деп. Ол енді кондиционерлердің түрлеріне байланысты шығар енді. Егер үй ыстық, маған суық тиеді деп қоспауда оғалды болмайды. Үйде болсын бөлмен суытып отыру керек. Кондиционерді қосып қойып, сол бөлмеден шығып жүрген дұрыс деп айтамын. Өйткені ертең ауырып қалып емделіп жүргенше алдын алу шарасын жасаған дұрыс. Яғни ауырып ейміз дегенше ауырмаудың жолын іздеу керек. Жақсы, Эльмира Архатқызы, бізге арнайы келіп сұхбат бергеніңіз үшін алғысымды айтамын. Бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Құрметті көрермен, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.